Біз далада отырмыз, Гагарин даңғылының бойындағы аллеяда. Монти екеуміз. Міне, бүгін тамыз айының 9-ы. Вот с той стороны. 11 күннен кейін менің алтын мирасым Монтин 1 жасқа толады, иншалла, альхамдулилля. 1 жасы ұзақ болып, өмірі баянды, мағыналы болсын менің алтыным. Алла тағала пендені деп жаратса, жанына жамандық бермесін, үлкен азамат болсын, бақытты болсын, бақ дәулеті тасыған, бақуатты, инабатты, ибалы, бауырмашыл, күйіншіл болсын, адамгершілігі мол, тақуалы жігіттердің біреуінен болсын, әмин.